Областық бейнелі өнер мұражайында шағын жауқарлар атамекен атты суреттер көрмесі өтті. Шара ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған. Мұнда жергілікті жас өнерпаздардың еліміздің белгілі қылқалам шеберлерінің туындылары бойынша салған суреттер ілінген. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Көрмеге 30-ға жуық картина қойылған. Мұнда жас суретші Асылжан Қазбектің де туындысы бар. Ол Қазақстанның халық суретшісі Гүлфайрус Исмаилованың, әнші Нұрғожаеваның портретті атты шығармасының көшірмесін жасаған. Жасөспірім портретті коллаж техникасымен орындапты. Яғни оны газет журналдардың қиындыларынан желімдеген. Коллажды істеу өте қиын болды. Мен осы жұмысты бір жұма істедім. Маған мұғалімім кішкене көмектесті, өте қиын болды. Көрмеде Әбілқан Қастеев, Абрам Черкаскидің, Әубәкір Исмаиловтың және сол сынды белгілі қылқалам шеберлері орындаған шығармалардың түп нұсқасы қойылған. Ал олардың көшірмелерін қаладағы көркемөнер мектептерінің тәрбиеленушілері бейнелепті. Осы шарада біз балаларды еліміздің белгілі суретшілерінің өнерімен таныстырып, бейнелеу өнерін насихаттауға тырыстық. Олардың сурет салуға деген қызығушылығын арттырғымыз келді. Біз оларға өздері қалаған туындының көшірмесін жасауды тапсырдық. Олар суреттерді бірнеше әдіс арқылы бейнеледі. Мұнда 9-14 жас аралығындағы жеткіншектердің жұмыстары қойылды. Аталмыш көрме қыркүйек айына дейін жалғасады. Тоғжан Ақмағамбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.